Армыстар, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей және сурдоудармашы Самалжан Темір. Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеуден екінші кезеңі басталды. Жиыны 40718 түлек тестілеуді қайта тапсыруға ниет білдірген. Олардың қатарында кешенді тестілеуден өтетіндер де бар. Түлектердің 11-і сұрақтарға ағылшын тілінде жауап беріп көрмек. Құзырлы министрліктің хабарлауынша, ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші кезеңі мен кешенді тестілеуді өткізу үшін еліміз бойынша 40 базалық университет таңдалған. Еске салайық, сынақты қайта тапсыратын түлектер 2242 теңге төлеуге міндетті. Ал операция өтініштері тестілеу нәтижелері хабарланғаннан кейін келесі күнгі сағат 13:00-ге дейін қабылданып, бір күн ішінде қарастырылады. Қызылорда облысындағы оқу орындарының жатақхана мәселесі 2020 жылы толық шешіледі. Бұл межелі жоспарды жүзеге асыру мақсатында нақты шаралар қабылданып отыр. Бүгінде аймақта кәсіптік техникалық орта білім беретін 30 білім нысаны бар. Оның 16-сы мемлекеттік. Сол мемлекеттік колледждердің 6-ында студенттер үйі жоқ. Облыс бойынша жатақхана қажеттілігі 1525 орынды құрап тұр. Мәселен, Қызылорда политехникалық колледжінің жанынан келесі жылы 300 орындық жатақхана салу жоспарда бар. Бүгінде аталған құрылыстың жобалық сметалық құжаттары дайындалуда. Сондай-ақ облыс орталығындағы медициналық колледжде қажетті 400 орындық жатақхана мәселесі жекеменшік әріптестік аясында шешімін тауып отыр. Одан бөлек инвестициялық жоба аясында сол жағалаудағы жаңа қала аумағынан тағы 400 орынды екі жатақхана бой көтереді. 1525 орын жатақхана қажеттілігімізді 19 жылдың оқу жылына дейін толықтай жұмыстарды аяқтап, 20 жылы бізде Қызылорда облысында студенттердің жатақханаға деген қажеттілігі толықтай шешілетін болады деп жоспарлап отырмыз. Ұлыбританияда Вестминстер сарайының алдында лаңкестік әрекет жасады деген айыппен ұсталған күдікті туралы кейбір мәліметтер белгілі болды. Алайда ол тәртіп сақшыларының сұрақтарына жауап беруден үзілді-кесілді бас тартып отыр. Қазір қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Вестминстер метрополитен бекеті уақытша жабылды. Айта кетейік, лаңкестік салдарынан 3 адам зардап шекті. Лондонның жедел жәрдем қызметіндегілер зардап шеккен екеудің айтарлықтай ауыр жарақат алмағандығын хабарлады. Тәртіп сақшылары бүгінде күдіктінің мұндай әрекетке не үшін барғандығын анықтау үстінде. Мен қазір оқиғаның қалай болғандығы туралы егжей-тегжейлі айтып бере алмаймын. Бір анығы, лондондық полицияның терроризмге қарсы бөлімі бұл іске білек сыбана кіріскен. Бүгін және жақын күндері лондондықтар және туристер қарулы полицейлер көптеп көретін болады. Бұған ешкімнің алаңдамай сабыр сақтағаны жөн. Қауіпті жайттың куәсі болған жағдайда дереу жедел желіге хабарласуларыңызды сұраймыз. Нигерияның солтүстігінде тырысқақ індеті өршіп тұр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, жыл басталғалы осы қауіпті жұқпалы аурудан 30-дай адам көз жұмған. Жалпы індет елдің 17 штатында тіркелді. Аурудың таралуымен күрес шараларына 90 мың доллар қаржы бөлінген. Тырысқақ ластанған су арқылы тарайтын жұқпалы ауру. Жергілікті үкімет өкілдері тұрғындарды аурудан сақтануға шақырып отыр. Ең алдымен тек таза ауыз суын ішу және үнемі қолды сабындап жуу керек. Биыл көктемде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африканың бірнеше елі – Замбия, Малави, Уганда, оңтүстік Суда және Нигерияда тырысқаққа қарсы вакцина еккен. Алкубаның телекоммуникациялық компаниясы ұялы телефон пайдаланушыларына интернет қызметтерін көрсету бойынша сынақ өткізді. Сейсенбі күні 5 миллионнан аса тұтынушыға 8 сағат бойы ғаламторға тегін қосылу мүмкіндігі берілген. Компания өкілдері жақын арада қызметтің осы түрімен толық көлемде қамтитынын мәлімдеді. Жалпы осы күнге дейін Куба әлемдегі интернет нашар дамыған елдердің бірі болып келген. Аралда ғаламторға кіруге мүмкіндік беретін Wi-Fi орындары болғанмен, тұрғындарының басым бөлігі үйлерінен интернетке қосыла алмайтын. Үйден ғаламторға қосылып, қалағаныңша сөйлей аласыз, әрі бөтен біреулер тыңдамайды. Ал көшеде құлаққап тақсаңыз да айтқаныңызды бәрі естейді. Ал елімізде ерекше ден қойылған IT индустрия саласындағы тың жобалар шапшаң қарқынмен дами түспек. Жаңа оқу жылынан бастап Батыс Қазақстан облысының 12 ауданында бір-бірден және Орал қаласында 3 IT сынып ашылмақ. Ақпараттық технология кластарында балалар 3D жобалау мен бағдарлама жасауды робот техникасының негіздерін меңгереді. Компьютерлік ойындар мен веб-сайт жасақтау жолдары да үйретіледі. Осыған байланысты информатика пәнінің мұғалімдері тамыз айының басынан бері арнайы курстарда өз білімдерін жетілдіруде.
Нұротан партиясы мен білім министрлігінің бірлескен жобасына сәйкес, бұл өңірдегі 380 орта мектеп білім бук компьютер трансформерлармен жабдықталды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 375 миллион теңге қаралған. IT-сыныптардағы факультатив сабақтарға 3000-дай шәкірт қатысады деп жоспарланған. Жаңа білім алып жатырмыз. Примерно біздер Arduino роботы бойынша білмеуші едік, осы бағдарлама бойынша және де Autodesk бағдарламасы бойынша білімдерімізді толықтырып, сапалы білім алып жатырмыз деп ойлаймын. Қосымша осы алған білімдерімізді оқушыларымызға беріп, одан ары қарай осы оқушыларымыз осы IT бағдарламасын меңгеріп шығады. Елордадағы балаларды оңалту ұлттық орталығы жайқалған бақшаға айналды. Осыдан 11 жыл бұрын ашылған орталыққа әу баста сирек кездесетін өсімдік түрлеріне келген еді. Содан бері түрі де санада артқан экзотикалық бақша бүгінде емделушілердің сүйікті орнына айналды. Онда сирек кездесетін Вашингтон пальмалары, кофе және мандарин, сондай-ақ тағы басқа өсімдік түрлері кездеседі. Енді орталықтағы әрбір емделуші бақша өсімдіктерінің саясында ем қабылдайтын болады. Бұл олардың тазауымен тыныстап, емін еркін серуендеп тұруына мүмкіндік береді екен. Жалпы жыл сайын мұнда 4500 адам ем қабылдауға келеді. Басым бөлігі аутизмге шалдыққандар. Оларға арнайы жеңілдік те бар. Бұның ішінде денсаулығына байланысты аллергия бермейтін улы емес өсімдіктерді жинауға тура келді. Қазіргі таңда біз 120-дан аса әр түрлерден жинадық. Мысалы, мына гүлдердің әрқайсы әр түрлі гүлдер. Бұл жерде бізде сол төрт мерзімнің төртеуінде де бізде осындай жасыл бақ болу керек болды. Сондықтан тропикалық өсімдіктерді жинауға тура келді. Қазіргі таңда бүкіл орталықта 1000-ға жуық өсімдік бар. Бүгін ұлттық мұражайда рухани жаңғыру болашаққа бағдар-бағдарламасы аясында ұлттың ұлы мұрасын қадірлейік атты іс-шара өтіп жатыр. Ұрпақтан ұрпаққа аманат болған халық қазыналарының үлгісін көпке көрсету үшін шараға Түркістан облысы Сарыағаш қаласының домалағана әжелер тобы арнайы шақырылған. Ұлттық құндылықтарды насихаттау мақсатында ұйымдастырылып жатқан іс-шара ұмыт бола бастаған салт-дәстүрдің озық үлгісі мен өзегі сақталған әдет-ғұрпын, қолданыстан шыққан бұйымдар мен бұрын-соңды естілмеген халық әндерін сонымен қатар ырым-тыйымдарды дәріптейді. Шарада шеберлік сабақтар өткізіліп, көрме ұйымдастырылды. Әрі концерттік бағдарлама мен сахналық қойылымдар ұсынылды. Қазақтың ұлттық салт-дәстүрлерін қайта жаңғырту мақсатында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасы аясында біз көптеген жұмыстарды, ғылыми зерттеу жұмыстарын іске асырып келе жатырмыз. Біз әжелер домалақ ананы құру себебіміз ескі салт-дәстүрді сақтау, мынау жастарға соларды дәріптеу, үлгі өнеге көрсету, қыздарға тәрбие беру, және болашақтағы балдарды, жастарды рухани тәрбиеге дәріптеу аясында біз мынау домалақ ана әжелер қызмет істейміз. Астана футболшылары Чемпиондар Лигасындағы жорығын аяқтады. Өткен түнде Загребте жергілікті Динамодан 0-1 есебімен ұтылған Роман Григорчук шәкірттері енді Еуропа Лигасының жолдамасын сарапқа салады. Максимир стадионында соғылған жалғыз голды Мария Гавранович өзі есебіне жазды. Демек Астана Еуропа Лигасының топтық ойындарына берілер жолдаманы сарапқа салатын болады. Кейбір басылымдар Елорда командасының УЕФА жарысынан түсетін биылғы табысын есептеп үлгеріпті. Чемпиондар Лигасынан тапқан табысы 1 миллион 140 мың евро шамасында. Еуропа Лигасының плей-офф кезеңінде өнер көрсететін үшін тағы 300 мың түсет. Жарысты жалғастырса, қаржылық жағдайы оңала береді. Әзірге ақпараттар осындай. Жаңалықтарды хабар нүкте кезе сайтынан да көре аласыздар. Сағат 13:00-де орыс тіліндегі жаңалықтарды жібер болмаңыздар. Әріптесім Ботагөз Сарғұлова жүргізеді. Аман, сау болыңыздар.